biz Kız Kızığı atты сабағымызды өтеміз. Яғни сабақты бастамас бұрын сервиту сәтін жасаймыз. Маған қарай ғой. Яғни қазір қыс мезгілі. Қыс мезгіліне арналған сервиту сәтін жасаймыз. Маған қараймыз асымай. Аппақ, аппақ, қар аппақ. Дала аппақ, жер аппақ. Айналаның бәрі аппақ. Асымай, жылдың неше мезгілі бар? 4 мезгілі бар, да? Айтамыз, 4 мезгілі бар. Қыс мезгілі, көктем мезгілі, жаз мезгілі және көз мезгілі. Яғни қазір қай мезгіл? Қыс мезгілі, да? Семай, енді мен саған қазір тапсырма беремін. Яғни біз қазір шыршаны безендіреміз. Яғни біз шыршаны безендіру үшін бізге ермек саз керек болады. Мен саған 3 түсті ермек саз беремін. Қандай? Қызыл, көк, сары. Өте тамаша. Бұлай болса, осы ермек сазбен шыршамызды безендіреміз. Ермек сазды алып, екі қолдың ортасына салып, дөңгелектейміз. Тамаша. Асымай. Енді сары тұсталы дөңгелектейміз. Өте тамаша. Біз шыршаны безендірдік. Ал, Асимай, келесі тапсырма. Қыс, қар, аяз, мұз деген сөзді жазамыз. Олай болса, шөyle ғой. Мына сөзге қарап отырып, бірінші сөзіміз қыс. Осы қыс деген сөзді жазамыз. Бірінші қарап. Өте тамаша, Асимай. Біз яғни қыс, қар, аяз, мұз деген сөздерді жаздық. Қайталайықшы кәдімгі. Қыс, қар, аяз, мұз. Аяз болған кезде, Асимай, күн салқын болады, қар жауады. Яғни қарды ұстап көрейікші кәдімгі. Қардың қар салқын болады. Тамаша. Және сулардың беті қайтып мұзға айналады. Ұстап көрейікші қолымызбенен. Салқын, мұз және су қаттыға айналады. Айтамыз қатты. Дұрыс айтасың. Салқын. Тамаша. Сау ғой. Қазір біз саусақ жаттығуын жасаймыз. Яғни алақанымызды ашамыз, алақанымызды бір-біріне ысқылаймыз, ашамыз, үрлейміз, ысқылаймыз. Яғни қолымызды жылытамыз.